Қырғыстанда 20 ақпанға қарата коронавирус 35 адамдан анықталып, 2 бейтап қаза болды. Бұл туралы Саламаттық сақтау министрлігі bildirdi. маалыматка лайық бишкек шаарында 19, Ош шаарында 5, Жüy облысында 7, Талас облысында 1, ысык көл облысында 3 адамдан илдет табылды. Ақырғы суткада 142 адам илдеттен сақayıп шықты. Бүгінгі күнде стационарларда коронавирустан 248 бейтап, амбулаторлық түрде 1457 адам дарылануда. Қырғыстанда пандемия басталғандан бері 200 300